Сәлем достар, сіздермен бірге мен Q Super. Видеоны бастамай тұрып, сіздер маған лайк басып, подписать етіп, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Қазір мен сіздерге қалай ойынды взломать етуді үйретемін. Кеттік достар. Видеоны бастамас бұрын мынау Q қызығы деген осы каналға подписать етіп, лайк басып кетіңіздер. Сіздерге қайта екі есе жақсылық болады. Міне, все видеоны қоссаңыздар, барлық видеосы шығады. Міне, funny моменттер, мықты төбелес, футболдың смешный моменті, Brawl Stars, Free Fire бар, Майнкрафттан Леонды салғаны бар, аянышты видео бар, міне лайфхактар да бар, челлендж бар. Осы каналға подписать етіп кетіңіздер. Ал енді сіздерге Google-ға кіресіздер, сонда қазір взломать етуді үйретемін. Міне, скачать взлом. Мысалға біз қай ойынды істесек болады? Shadow Fight істеп көрейік. Міне, Shadow Fight. Екі. Міне, мына жақта көп тола, міне, Shadow Fight-тікі бар. Міне, біреуіне кіресіздер. Қазір шығады. Міне, шығып жатыр қазір. Қазір астында бір, міне, осы екеуінде де, любойын басуларыңызға болады. Сонда біреуі көшіріледі. Міне, қазір мен біреуін баса салайын. Міне, мынаны бастым, екіншісін. Міне, содан кейін мына загрузить деген шығады. Соны бассаңыздар көшіріледі. Міне. Ол сіздерге көрінбейді. Кейбір телефондарға көрінеді. Бірақ ол қазір көшіріліп алады. Сол кезде көшіріліп болған соң мына үстінде көшіріліп болды деп жазу шығады. Соны загрузить етсеңдер, сонда сендерде взломы шығады. Сіздермен бірге Q Super, сау болыңыздар.